өшірмектеңізді, бірақ телефондардағы дыбыстарыңызды алып тастаңыздар оны. Одан басқа бізде профессор бар. Кейбір профессорымыз бар, ол қазақша сөйлейді. Аудару үшін ауды алыңыздар. Dear audience, if you hear... Құрметті біздің қатысушылар, егер сіздер естіп отырсыздар, егер сіздерге аударма керек болса, қолдарыңызды көтеріңіздер. Кімге қажет болса.
кім аударманы тыңдайтын болса, қолдарыңызды көтеріңіздер, наушник береміз қолдарыңызға. Как ее по-русски тему назвать? Открой, что тебя высказываешь. Тема на русском. Ее тема не написана. Консул Закария. Должность. Президент Академии наук. Оценка прогресса что? Оценка прогресса вообще темой всего. Қайырлы күн. Халықаралық Астана форумына экономикалық қош келдіңіздер. Мен бүгін сіздердің есімім Афаф Сауди. Мен бүгін модератор болып табылады. Бүгін тақырымыз жаһандық денсаулық сақтаудың жаңа сын қатерлерге дайындығын бағалау. 7 миллионға тақау адам COVID-19-да өз өмірлерімен қоштасты. Мен барлығымыз осы кезеңді, карантинді естерімізде есімізде бар, әлі күнге дейін осы қорқыныш кезде бізді бауырлайды. Бүгінгі таңда бүгін барлық өмір аспектілері өзгерді. Біз қаншалықты жұмыс істейміз, қаншалықты өзгереміз, араласуымыз, коммуникацияның бәрі өзгеріп кетті. Бірақ біз келесі қақсын қатерге дайын біз ба? Сол туралы сұрақтарды қоямыз. Мен сол сұрақтарды спикерлерге қоямын. Және сіздерге Джон Хопкинс университетінде істеген профилактика мен алдын алу мен аурулардың алдын алу мен айналысқан адам. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының өкімі Қазақстандағы Алмас Шарманды ұсынады. Қазақстандағы профилактикалық медицина академиясының президенті. Сонымен қатар бізбен қатарға 20 жылдан артық өзінің тәжірибесі бар денсаулыққа байланысты. Үкіметпен пандемия 19 жұмыс істегенде. Скенд. Отыз жыл тәжірибесі бар. Миграция. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының өкілі және Қазақстандағы елдік кеңесінің басшысы. Бүгін бізбен бірге дәрігер-эпидемиолог аурулардың алдын алу директор Қазақстандағы аурулардың алдын алу офисінің жетекші эпидемиолог Қырғызстан, Тәжікстан Роберта Хорт. Орталық Азиядағы CDC далалық эпидемиологиялық бағдарламасының директоры. Орталық Азия компания Pfizer компаниясының өкілі.
Дмитрий Казинков, орталық Азиядағы, Кавказдағы және Монголиядағы Pfizer басшысы. Біздің тізімімізде Қазақстанның ұлы биологиялық қауіпсіздік саласындағы 32 патенті бар. Қазіргі уақытта ғылыми академиясының президент жанындағы Күнсұлу Захария Қазақстан Республикасы президент жанындағы ғылыми академиясының президенті. With Dr. Sila as a representative for WHO. Are we ready this time to face the next pandemic? Thank you very much, esteemed panel. Келесі пандемияны қарсы алуға дайынбыз ба? Тап болған жағдайда бүгінгі таңда осы талқылауларды бірге қатысушы болуға, диалогқа қатысушы, ауада адамның қауіпсіздігіне, өмірінің қауіпсіздігіне байланысты жұмыс талқылауға дайынсыздар ма? Пандемия 19-ші, COVID-19 қаншама бізге қиындықтар туғызды. Біз осыдан үлкен сабақ алуымыз керек. Сондықтан да біз осыны трансформациялауымыз керек. COVID-19 аяқталды. Хабарлағандай, бірақ қандай да бір патологиялық өзгерістер қаупі әлі де бар. Өлім қаупі әлі де бар. Пандемия бұл қатты қауіп. Бүгін басқа да проблемаларды естіп атырмыз. Әртүрлі дағдарыстар бар. Қоршаған ортаны қорғау бойынша әртүрлі берілетін аурулар, берілмейтін тұқым қуалайтын, қуаламайтын аурулар. Біз осындай дағдарыстармен жеке-жеке күресе алмаймыз, сондықтан да бірлесіп күресу керек. Бұл жерде түйткілді мәселелерді, әзірлемелерді дайындау, олар мемлекеттер өзінің денсаулығын бірге дайындауға дайын болады. Бүгінгі таңда мен бүгін ертең және басқа уақытта да біз оған дайын екенімізді айтуымыз керек. Дайындық барымыз үшін керек, қажет. Осы дайындық өте маңызды, көптеген өңірлерде Біріккен ұлттар ұйымдары осы жүйені біріктіріп, бірлесіп, бүкіл қиын уақытылы ден қойып, осы мәселелерді шешуге дайын болуымыз керек. Екінші аспект сондай ақ жақсарды, бұл жаһандық ынтымақтастық, ақпаратпен алмасу. Бұл жерде пандемия жаһандық ынтымақтастық қажет екенін көрсетті. Бір вирустық қатері басқа әлемнің басқа да шетінде де шығуы мүмкін. Әлемнің жер жерлерінде түпкір-түпкірінен пайда болуы мүмкін. Сондықтан да осы мәселелерді бірлесіп зерделеу, осының барлығы өмірді жақсарту. Бұл жерде ғылыми зерттеу дайын болуымыз керек, жаңа вакциналар шығаруымыз керек. Сонымен бірге біз адамдардың өмірін қорғауымыз керек. Біз жаңа терапевтикалық, диагностикалық құралдарды дайындауымыз керек. Сондан басқа біз болашақ проблемаларды шешу кезінде біз денсаулық сақтауды жақсарта білуіміз керек. Егер денсаулық сақтау тиісінше дайын болмаса, онда бізге барлығымызға қиынға түседі. Сондықтан да біз өзара іс-қимыл жасамай, бірлесіп жұмыс істемей, бізге көп
қатерлерді жеңу оңай емес. Сондықтан да қауымдастық бірге болу керек, орталықта болу керек. Көптеген жалған ақпарат пайда болуы мүмкін. Оны жоспарлау, мысалы, келесі эпидемияға дайын болуымыз керек. Біз не істеуіміз керек? Бірге барлық елдер бірлесіп, күрес жүргізуіміз керек. Біз қадам әрі практикалық тұрғыдан біріккен дүниежүзілік денсаулық ұйымының жұмыстарын жеке-жеке жүргізеді. Мен Алмас профессорға, Алмасқа сұрақ қойғымыз келіп отыр. Бұл жерде қандай олардың, адамдардың өмірін сақтап қалу үшін не жасауға болады? Рахмет. Мен аудиторияны, қатысушылардың бәрін ризашылығымды білдіремін. Осы панельдік сессияға қатысып отырғандарға рахмет. Бүгін қаншама дәлелдемелер бар. Адамның өлімі туралы қаншама әртүрлі 80% пандемия уақытына қайтыс болғандардың бұрыннан бері келе жатқан аурулары болды. Диабет, семіріп кету, қант диабеті, басқа да аурулары көп болды. Әрине, жалпы алғанда біз түсінеміз, денсаулық сақтау мәселелері біз назарымызды қандай аспектіге назар аударуымыз керек? Қаржыландыру. Соңғы бірнеше жылдың ішінде біз пенициллин пайда болғаннан кейін медицина бүгін анықтай алады, нақты мақсаттарын анықтай алады. Олар әртүрлі дәрілік заттарды даярлай аламыз, вирустарды өлтіреді, бактерияларды өлтіретін дәрілер әзірлеу білеміз. Алайда пандемия уақытында кейбір дәрілер өзінің тиімділігін көрсетпеді. Сондықтан да қанша біз олардан күткен нәтижені көрмедік. Сондықтан да біз бүгінгі таңда өзіміздің иммундық жүйемізді пандемияға қатысты what I call constructive medicine. Пандемияны жеңу үшін біз конструктивті медицина саласында жұмыс істейміз. Біз осы аурулармен қалай күресуіміз керек? Бұл жерде нақты дәрілер әзірлей аламыз. Ол қандай да бір қандай да мақсаттарды бұзатын дәрілік заттарды әзірлей алаймыз. Алайда мысалы рак ауруын алатын болсақ, басқа да көптеген ауруларды алатын болсақ, олардың барлығы генетикаға байланысты. Біз қандай да бір нақты молекуланы дайындап, оны жаңағы вирустарды бұзатын молекулалар дайындау үшін бізге ақша керек. Сондықтан да біз сындарлы түрде осы қарауымыз керек осы мәселелердің барлығын. Біз жоғарыда өздеріңіз айтып өткенде вакциналар туралы айтып өтсіздер. Мен Pfizer өкіліне жүгінгім келіп отыр. Pfizer-дің барлығына қол жетімді ма вакцина? Рахмет, үлкен. Аудиторияға көп-көп рахмет. Бүгін сіздермен отырғаны мен үшін үлкен мәртебе. Келіп қатысып отырған адамдарға көп-көп рахмет. COVID-19 пандемиясына қарсы күресті бірге жүргізген адамдарға әрине
жаңадан келе жатқан жаңа вакциналар дайындауымыз керек екенін тағы да еске саламыз. Осының бәрі қауіпсіз өткізілуі керек. Біз барлық талаптарға сәйкес келуіміз керек вакцинаға қатысты. 23 майдың, мамырдың 23-ші не дейін, 23-ші жылғы. Pfizer 275 мемлекетті өзінің 21-22 жылдары көп дозалары таратылды, жеткізілді. Әрине ол үлкен үлес. Жалпы біз шығару қуатын күшейттік, көптеген көлік маршруттарын дайындадық, жолдарын. Өйткені Pfizer үлкен ұйым, барлық Pfizer жұмыскерлері өздерін ержүрек азаматтар ретінде көрсетті, олар жұмыс істеді, реттеуші органдармен, әртүрлі елдердің үкіметтерімен қоян-қолтық жұмыс істедік, толыққанды. Осының барлығы, барлық әлемге көмегін тигізді. Вакцинаның өзін дайындау 10 жыл уақыт кетіреді. Ал пандемия уақытында Pfizer қысқа уақытта ішінде, төтенше жағдайдың ішінде осы вакцинаны 10 айдың ішінде шығардық. Әрине, біз осындай жылдамдықпен арғайды әрқашан вакциналар дайын болады деп айта алмаймыз, бірақ осы жолы біз осы платформада жаңағы вакцинамызды шығара алдық. Бұл платформа өте икемді болу керек. Рахмет. Сіз осы сын-қатерлерге оларды жеткізу кезінде жаңағы сын-қатерлер туралы айтып өттіз, оларды жеткізу бойынша. Өйткені жеткізу кезінде кейбір елдер өздеріне қиын болғандықтан ала алмады. Ал кейінгі кезде, Күнсұлу, сіз қандай идеяны айта аласыздар? Сіз елімізде өзіміздің вакцинаны шығару туралы не айта аласыз? Күнсұлу, сіз өзіңіз қазақ вакцинаның бір бөлігі Қазвакты шығардыз. Бізге шағын ғана осы туралы айтып өтесіз бе? Форумға қатысушылар, сіздерді барлықтарыңызды осы жерде көруге қуаныштымын. Шынымен де Қазақстан аз елдерінің арасында өзінің вакцинасын дүниежүзінде 6-шы мемлекет болып шығарған. Біздер Pfizer сияқты үлкен ірі компания емеспіз. Со кезде мен ғылыми зерттеу, биологиялық қауіпсіздік проблемаларын ғылыми зерттеу институтын басқара отырып, біздің отандық 5 платформадағы вакцинаны шығаруға бастадық. Ең бірінші алғашқы инактивтелген Казвак деген вакцинамыз, оны сіздер білесіздер, біздер оны шығарып, өте үлкен ауқымды жұмыстарды өткіздік. Бұл жерде үкімет біздің мемлекет басшысының тапсырмасының арқасында үлкен көмек беріп, қаржы беріп, өздеріңіз білесіздер, сол кезде біздің шекараларымыз бәрі жабық болатын еді. Реактив, әртүрлі материалдарды алу өте қиын, және де заңнамада әртүрлі кедергілер болған. Соған қарамастан бәріміз бірігіп, біздер осы жұмысты атқардық. Ол тек қана біздер емес, әзірлеушілер емес, біздің Қазақстанымыз, бәріміз сол кезде үлкен ғылыми дәрежеге жеткенімізді айтқым келеді, өздеріңізде білесіздер. Сонымен біздің мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың тапсырмасымен Қазақстанда және Орта Азияда алғаш рет толық циклды вакцина шығаратын зауытты салдық. Естіген шығарсыздар, Атар Биофарм деген завод, ол қазір Гвардейский жерде орналасқан. Сол жерде біздер 6 мыңға жуық вакцина, Казвак деген вакцинаны шығардық, және
6 мыңға жуық біздің халқымыз және Қырғызстан елінің бауырлас халқымыз вакцинация және ревакцинациядан өтті. Яғни біздер осы пандемияға тікелей алдыңғы қатарда жұмыс атқардық, жасадық, өзіміздің үлесіміз бар. Және де бұл біздің жұмысымыз, біздің жетістігіміз тек қана осы соңғы жылдар емес. Біздің институтымыз білетін шығарсыздар, 1958 жылы құралған бұл аса қауіпті вирустармен жұмыс істейтін институт, өте ірі институт, оның ішінде өте мықты біздің ғалымдарымыз, вирусологтар жұмыс жасайды. Сондықтан да осы пандемияны өткен кезде біз бұдан сабақ алып күш жинадық. Біздер компетенция алдық. Осының арқасында тек қана бір Казвак инактивтелген вакцина емес, екі векторлық вакцина, екі рекомбинанттық вакцина және қазіргі уақытта біздер тірі вакцинаға қол жеткіздік. Сондықтан да бүгінгі күні біздерде толық циклды, яғни идеядан бастап фундаменталды зерттеулер, қолтанбалы, яғни прикладные исследования дейміз, қолтанбалы зерттеулер, оларды біздер өндіріске өткізіп, заводтан өзіміздің отандық вакцинамызды шығардық. Сол себептен Қазақстанымыз үлкен кадрларды дайындады, үлкен компетенцияларды алды, және де қазіргі күні біздер жаңа тәсілдерді, жаңа технологияларды өткіземіз деп, соған жетеміз деп талпынып отырмыз. Рахмет. Thank you. There is... Әрине, бүгін қауымдастық үшін вакцина шығару әрине оңай емес. Бұл жерде біздің өкілдеріміз бар. Далалық, эпидемиологиялық салада, сонымен қатар денсаулық сақтау жүйесінде осындай вакциналарды шығару біз үшін әртүрлі осының барлығы рахмет сіздерге. Сіздің сұрақтарыңызға мен жауап бергім келіп отыр. Бүгін миграция сұрағы мен мәселесімен айналысамыз. Осы жұмыста басқа да денсаулық сақтау ұйымдарында осындай жұмыстар көп болды. Әрине, ол вакцина туралы айтатын болсақ, біз жаңа COVID кезінде біз мигранттар осындай мигранттар бойынша жұмыс істеген кезде қолжетімдік азайып қалады, вакцина қолжетімдік болмай қалады. Оған қарамастан біз осы мәселелерді алға қартай жылжытып отырдық. Мигранттар осы ұлттық жоспарға енгізілу керек болды. Басқа да ұйымдар осы пандемияға дан өтті. Бұл мәселелерді біз қарастырдық. Және мигранттарды біз қарап отырдық. Осы вакцинадан өткен кезде, өткізген кезде біз мониторинг өткіздік. Мигранттар енгізілді ме халықтың жалпы санына, әлде келгізді енгізілген жоқ па? Ал кейбір кезде мигранттарға жасамаған. Бүгінгі таңда вакцинаны көбі алмай қалған жағдайлар болды, орын алды. Бүгінгі таңда көптеген иммигранттар сол кезде өздерінің құжаттары да болмады, немесе тіркелмеген мигранттар болды. Сондықтан да ондай мигранттар әрине тыс қалып қойып отырды. Бірақ біз мигранттарды вакцинациялау жоспарына енгізгенбіз. Сонымен қатар
біз оларды вакцинаны, ковидтан вакцина алуын қамтамасыз етуге жоспар қойған біз. Әрине, бұл жерде бағдарлама бойынша бізде сіздердің халықты қамтамасыз ету және келесі пандемия пайда болған жағдайда сіздер қалай дайынсыздар ма, жоқ па, қандай қадамдарыңыз дайын. Бұндай көптеген сұрақтарға мен жауап беремін. Тек қана пандемия аяқталды деп айта алмаймыз. Бұл екінші пандемия басталуы мүмкін деп айтқан кезде пандемия аяқталған жоқ. Біздің әріптестеріміз атап өткенде тікелей оған нақты жауап бере алмаймыз. Өйткені біз өзі пандемияға қатысуымыз керек. Қазір уақытта және қандайда бір сабақтарды өткізуіміз керек. Алуымыз керек, сабақ алуымыз керек осы пандемияны қалай анықтауға болады. Бұл әне өте күрделі кезең. Бұл жаңаға біз өзіміз алдымызға қойған матрицаны анықтағымыз келіп отыр. Бірақ бұл 7 күнге арналған матрица. Бір күн 24 сағат анықтау керек, және 7 күн оған ден қойымыз керек. Осыған біз осы мәселеге біз әлі де түгел жауап бере алмаймыз. Көптеген елдер бұны қарап отыр, бірақ қадағалай түгел тұтас 100% қадағалап отқан жоқ. Қазір бір пандемия аяқталды деп айтқан кезде біз не дейміз? Біз осы пандемия туралы мәселені көзге алуымыз керек, назарға алуымыз керек. Бізде туберкулез бар, жануарлар арасында пандемия бар. Біз әлі дайын емеспіз. Біз нақты жұмыс өткіземіз. Бұл жерде ең жақсы реттеуші болатын мәселелер бұл жерде тағы тренингтік бағдарламалар бар. Біз 75 мың эпидемиологтармен жұмыс істейміз. Бүгінгі таңда бізде нақты мақсаттар бар. Әрине, біз оларды, эпидемиологтарды анықтауымыз керек. Және осы пандемияны анықтап, оны тоқтатуымыз керек. Күнде Қазақстанда және басқа да Орталық Азияның кейбір елдерінде және басқа әлем бойынша осындай эпидемиялар бар. Ол пандемияға қарсы күреске нетворкинг сияқты біз осы кішкентай өртті өшірген сияқты жаңаға шыққан аурулардың да ошағын өшіріп отыруымыз керек. Профессор Алмас, адамдар не істей алады осы жеке деңгейде, қандай шара қолдана алады? Біз адамдарды үйреттік, алайда біз сенімдіміз. Біз ковидті жұқтырып алғымыз келмейді, бірақ осыны қарапайым адамдардың ішінен қалай нетуге болады? Дәрігерлер осы ауру туралы ештеңе білмейді деп айттық, алайда бұл ауруды қалай емдеуге болады? Неғұрлым 10 мыңнан астам ауруды медицинада, әлемде дәрілерді біз қалай оларды ретке келтіре аламыз, оны қалай дайындаймыз? ЭГАЦ орталық бұл жерде қандай шешім қабылдауға болады? Шешімді адамдар жеке деңгейде жұмыс істеу керек, шешім қабылдай білу керек. Осы
аурудың алдын алу үшін қандай денсаулық сақтау саласында жұмыс істеуге болады. Бүгін біз қандай денсаулық сақтау мәселелерін айта аламыз бүгін. Ерекше айтқан кезде технологиялар туралы. Мен айтқым келіп отырғаны, жасанды интеллектіні қолданамыз, снапчаттарды, инстаграмды қолдана отырып, жаңағыдай ақпарат беру керек, және оларға алдын алу шаралары туралы ақпаратты береміз, ғылыми деректер береміз, қандай алдын алу, аурулардың алдын алу бойынша қандай шаралар бар екенін көрсетіп отырмыз. Біз әрине әртүрлі денсаулық сақтау жүйесінде, денсаулық сақтау платформасында қандай да бір өзгерістер бар екенін айтқым келеді. Біз әрине жас уақыттан бастап, жас кезден бастап денсаулыққа назар аударуды үйрету керек. Өйткені дұрыс ақпарат алмаса, адамның, кішкентай баланың басына сіздер қаншалықты салауатты өмір сүру керек екенін үйрететін болсаңыздар, сіз осы балаға бітті кезінен бастап денсаулықты сақтауды үйретесіздер. Бізде басқа Швецияда, Финляндияда және басқа елдерде де осындай көп үйрету жұмыстары жүргізіледі. Соны Қазақстанда тәжірибеге алып отыр. Бүгінгі таңда білім беру жүйесінде, денсаулық сақтау жүйесінде және көптеген өзгерістер болып жатыр. Қазақстанда да дұрыс тағамдану мысалы мәселесі жолға қойылып отыр. Кішкентай кезден бастап балалар дұрыс тағамданып, дұрыс салауатты өмір сүрсе, онда ұлттың дені сау болады. Осыған қосқым келіп отырғаны, мен әртүрлі әлеуметтік желілер қолданылады. Әрине ол жақсы, бірақ бұл жерде пандемия уақытында қандай да бір осындай қиын бар. Ақпарат дұрыс берілмеуі мүмкін, немесе қате берілуі мүмкін. Олардың бәрі дұрыс қолданылса, немесе қолданылмаса, осының барды бізге қауіп төндіру мүмкін. Сондықтан да Казвак өте тиімді вакцина, Pfizer өте тиімді вакцина болып шықты. Бұл жерде осы тиімділікке қол жеткізу үшін, біз осы зерттеуді жүргізу үшін көптеген вакцинамен қамтылды. Ақпараттың аз болуына байланысты, немесе вакцина туралы қате ақпарат берсе, осының бәрі қауіп тудыруы мүмкін. Барлық денсаулық сақтау жүйесіне зиян келтіру мүмкін. Осы жерде көптеген жұмыс өте көп. Әрине осы жұмыстарды бәрін дұрыс тұрғыдан жүргізу керек. Сондықтан да халықтың өзіне, халықтың сенімін арттыру керек. Рахмет. Профессор Күнсұлу. Қазақстан вакцинасы өте жақсы болды. Әрине ақпараттың өте аз болғанынан біз кейбір адамдар мүмкін қабылдамаған шығар. Не айтуға болады? About science and making sure they are prepared in the future to face pandemics and make sure they make in. Осы денсаулық бұдан ары қартай денсаулық сақтау бойынша қандай жұмыс істеуге болады? Шынымен де бұл өте күрделі сұрақ. Себебі бұл бірінші пандемия. Соңғы 100 жылда пандемия дүние жүзі дайын болған жоқ. Сенетінде адамдар болды, сенетін, яғни білімі бар вакцинаны дүнияға келгеннен бастап қабылдаған. Және де бүкіл дүние жүзін, және біздің Қазақстанда антиваксерлер деген шыққан, оны сіздер барлықтарыңыз білесіздер. Бұл мәселе Қазақстанның ішінде болғанымен аса үлкен масштаб алмаған. Себебі сауатты, білімді біздің
халықтың ішінде азаматтар тойтарыс беріп, түсіндіріп, өздері бұқаралық ақпарат желілерге осындай әртүрлі жұмыстарын атқарды. Оның ішінде мына арамызда отырған профессор Алмаз Шарман, ол да шығып, біздің халқымызға түсіндірген кезінде вакцина баяғыдан 200 жылдан астам пайдаланып жатыр, қаншама миллион адамдардың денсаулығын, өмірлерін сақтап қалған. Сондай сияқты жаңағы Ошақбаев деген біздің үлкен бір маманымыз бар. Сол жерде енді бұл объективті тұрғыдан да және субъективті тұрғыдан да екі жақтан да айтуға болады. Біріншіден, ол шынымен де соңғы 100 жылдың ішінде бірінші сонша үлкен ірі пандемия. Біздің халқымыз дүние жүзінде дайын болған емес. Сондықтан да сол пандемияның сабақтарын біздер қазір ұмытпай, пандемия бітті, енді болды. Енді ондай пандемия келмейді, оған дайындалмау керек. Сонымен бүкіл ауыртпашылық артта қалды дегенмен жүрмей, сол өткен пандемиядан біздер сабақ алуымыз керекпіз. Сол себептен біздер осы Казбиофарм деген холдинг бар. Оны біздің президентіміз Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев құрған. Негізгі оның атқаратын қызметі ол биоқауіпсіздік, биологиялық қауіпсіздік жағынан жұмыстарды атқарады. Осыдан екі апта бұрын біздер үлкен форум өткіздік. Ол форумға біздер бүкіл шет елдердің елшілерін шақырып, дүние жүзілік сақтау ұйымының азаматтарын, біздің денсаулық сақтау және басқа жаңағы осыған қатысты азаматтарды шақырып, пандемия сабақтары Қазақстан тәжірибесі деген атты форумды өткіздік. Ол жерде бүкілін біздер көрсеттік. Жаңағы үкімет қалай жұмыс атқарған, қаржылар қалай жинақталған, вакцина қалай дайындалған, антиваксерлермен қандай жұмыс өткізген, жаңа біздің спикерлер айтқан желілерде қандай жұмыстар атқарған, бүкіл біздің Қазақстанның ішінде болған тәжірибелерді біздер бір площадкаға шығарып, сол үлкен форумды өткіздік. Сол форумның негізінде біздер тек қана форум өткізбей, сол бойынша үлкен кітап та шығардық. Әрбір мемлекет өзінің сабақтарын осылай ортаға салып, біздер бұл сұрақтарды бәріміз бірлесіп шешетін болсақ, келесі пандемияға біздер дайын боламыз. Мына бұрынғы сияқты пандемияда біздер сасып қалып, не істейміз, қалай істейміз, не істейміз. Енді біздерде сол пандемияның сабақтары бар, сол пандемияның ережелері бар. Соны біздер сақтап қалуымыз керекпіз. Және де негізгі мен барлықтарының назарын аударғым келеді. Біздің президентіміз, Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев үлкен форумдарда бірнеше қайтара рет айтты. Біздер дүниежүзілік биологиялық қауіпсіздік агенттікті құрайық. Осы биологиялық қауіпсіздік сұрақтарды өте жоғары деңгейге шығарайық. Соған өкінішке орай әлі де үлкен бір жұмыстар болып жатқанға мен өзім көріп тұрған жоқпын. Сол сұрақты ұмытпауымыз керекпіз. Бізге дүниежүзілік биологиялық қауіпсіздікті сұрақтарды қарайтын үлкен агенттік қажет. Осы тәжірибелерді, осы жерде айтқан сөздер қалмай, соның ішінде олар негізін салып, келесі пандемия болмасын, ал болатын болса, біздер бәріміз дайын болуымыз керек соған. Рахмет. Компания қандай қатерлер болуы мүмкін, неге дайын болуымыз керек, не күтуіміз керек, осыған қарамастан біз көптеген жұмыстар жүргіздік. Осы вакцинаны дайындау кезінде, мысалы, Pfizer-ді жуыр арада осы әртүрлі респираторлық вакциналарды қалай дайындау керек туралы айттық. Кішкентай балалар осындай вакцинамен әртүрлі
әртүрлі респираторлық ауруларға қарсы вакциналар болады. Олар 10 жыл ішінде жаңағыда аурудан аурулармен ауырмайды. Біз неден өтуіміз керек? Осы платформалар қалай өтеді? РНК платформалары біз келесі сын-қатерлермен қалай күресетініміз туралы айтуымыз керек. Біз реттеушілермен жұмыс істеуіміз керек. Біз инновациялық дәрі-дәрмектер дайындадық. Бұл процестер дайын болды. Бұл жерде адамдардың өмірін біз сақтадық. Біз әрине нақты жобаларды дайындадық. Менің әріптесім айтып өткенде, Қазақстанда ауқым сондай кең болды. Бұл жерде өндірісті орынға жолға қою қиындау болды. Әрине вакцинаны дайындады. Алайда бір қандайда бір қиыншылықтар болды бұл жерде. Осы вакциналарды және дәрі-дәрмектерді дайындау кезінде әртүрлі зерттеулер жүргізілді. Господин Сил Мырза, қандайда бір патогендердің скендер сил айтып өткенде, қандайда бір аурулар пайда болған кезде біз оларға тез жеделден қоюымыз керек және оның алдын алу жолдарын табуымыз керек. Әрине осылардың алдын тезірек алған кезде біз жаңағы қандайда жұмыс істейтін осы проблемалардың шешімін таба аламыз. Алайда біз осындай осы тиімді жұмыс істеу үшін және дұрыс ден қою үшін жаңа сын-қатерлерге және төтенше бір қандайда болатын жағдайларға біз және дайын болуымыз керек, белсенді болуымыз керек. Кейіннен біз практикалық қадамдар туралы не айтыласыздар? Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы қандай жұмыспен айналысып отыр? Сол туралы не айталасыз? Осының барлығы қандайда бір дәлелдемелермен келтіледі ме? Дүниежүзілік денсаулық ұйымы қандай жұмыс жүргізіп отыр? Неғұрлым 300-дей ұсыным дайын болды. Бірақ оның бәрін айтып өтуге уақыт әрине тығыз, сондықтан да қандай да бір мемлекеттер үшін, елдер үшін қандай негізгі салдар. Бұл мықты үкімет, жақсы, мығым денсаулық сақтау ұйымы мемлекетте халықаралық денсаулық сақтау ұйымдарымен неғұрлым тығыз байланыс жұмысы керек. Содан кейін мен сіздерге мынандай мысал келтіргім келіп отырмын. Жаһандық жұмыс туралы айтқым келіп отырды. Бірақ жаһандық проблема туралы айта отырып, біз жергілікті деңгейде жұмыс істей білуіміз керек. Егер де біз бұдан 2 күн бұрын мен Алматыда болдым, мен кездестім академикпен, Шарманов академикпен кездестім. Ол маған қандай нелер кеңес берді. Шарман, сіздің әкеңіз бе? Шарманның әкесіне қошемет, әкесін қошеметтейік. Ол династия келе жатыр. Балғашқа денсаулық сақтауды және одан кейін адамдары осы ақпаратты жеткізу керек біздің. Және сонымен қатар алдын алу жұмыстарын жүргізу керек. Шарманов айтып өткенде, біз де қана аурумен ауырып айналысып емес, соның алдын алумен да тағам, су, барлығы адамның ағзасына әсер етеді. Сондықтан да бұл жерде саяси факторларда, саяси лектерде көлбасшылар денсаулық сақтау саласына ақша салуы керек. Сондықтан да Дүниежүзілік банк
пен бірге дүниежүзілік денсаулық ұйымы арнайы қоржа жасап отыр. Қазақстан үкіметімен де жұмыс істеп отырмыз. Қазақстан өзінің ой-пікірін көрсету керек. Мысалы, денсаулық сақтау ұйымдары бойынша айтатын болсақ, бұдан әрі ақпарат қандай? Бұл жерде өте үлкен жұмыс ауқымды жүзеге асырылуы тиісті. Бұл жерде денсаулық сақтау аясында, саласында біз өте сауатты болуымыз керек, дұрыс тұрғыдан жұмыс жүргізуіміз керек. PV вакцина енгізуіміз керек. Ол әйелдердің органның, жас қыздардың ол рак ауруларына шалдықпау үшін алдын алу жұмыстары жүргізіледі. Әрине, ол вакцина. Қазір біз жастарға осындай салауатты өмір сүруді үйрету керек, дұрыс тағамдануды, ақпаратты. Осының барлығы бір жолға ғана емес, үнемі тұрақты түрде жүргізілуге тиісті. Калдерон, доктор, сіз не айтасыз? Бүгін осындай қандайда осы тұрғыда қандай жұмыстар жүргізіп отырсыздар, сіздер Орталық Азия мигранттарының денсаулығы жөнінде кеңесші болып табыла келе, сіз қандай осындай сұрақтарды туралы не айта аласыздар адамдардың көші-қонмен айналысқан? Біз бірінші біз саясаткерлердің жұмыстарына көмектесеміз. Бұл жерде көптеген халықаралық ұйымдармен бірлесіп біз жұмыс істейміз. Олар үкіметпен бірге жұмыс қоян қолтық жұмыс істейді. Және бұл жерде әлеуметтік әділдікті ортаға көтереді. Әрқашанда көші-қон мәселесі бойынша мысалы. Бұл жерде әртүрлі механизмдер бар, тетіктер. Ол саясатты дұрыс жүргізу керек. Әртүрлі инфекциялық аурулар туралы айтатын болсақ, мигранттар арасында және қоғам ортасында бізде біз қаржыландыру тетігі арқылы донорлар арқылы алатын. Біздің донорымыз болып әртүрлі үкіметтер, елдердің үкіметтері және әртүрлі үкіметтік емес ұйымдар болып табылады. Және де бұл жерде осы әртүрлі бағдарламаларды жүзеге асыру барысында біз қандай жұмыс істеп отырмыз? Әрине, мигранттар осы салада қандай жұмыс жүргізеді? Бұл мигранттар туралы айтқан кезде біз өз еліміздің азаматтарын басқа елдерге мигранттары туралы ойлауымыз керек. Өйткені біз бұл жерде деректер жинаймызды талдау жүргіземіз және үкіметке ақпарат береміз. Қандай да бір ахуалдар туралы денсаулық сақтауға қатысты айтатын болсақ, бұл жерде денсаулық сақтау, дүниежүзілік денсаулық сақтау орталығы әрине бұл сұрақты көтереді. Бұл жерде денсаулық сақтау жүйесінде қандай да бір жұмыс жүргізіле отырып осы мәселелерді шешуге болады. Біз әрине барлық секторларды әзірлеуіміз керек. Денсаулыққа, сақтауға байланысты да жүйелер бар. Әртүрлі секторлармен жұмыс істеген кезде біз әрине бір-бірімізбен жұмыс істей аламыз. Әрине нормативтік реттеу базасына қатысты айтатын болсақ,
мұныйымы және жәвозыйымы құжаттарды әзірледі және сонымен қатар олар өңірлік жұмысты жүзегі асырады. Біз дәлелдемелер дайындаймыз және осы дәлелдемелер негізінде біз жаңаға өзіміздің денсаулық сақтау жүйесіндегі саясатымызды дұрыс тұрғыдан жүзеге қойып жүргіземіз. Бұл жерде мысалы, мәселен, екі жақты келісім жасау арқылы, немесе өзара іс-қимыл туралы меморандум жасау арқылы, әлеуметтік, әділдік және мигранттардың денсаулығы біздің басты назарымызда. Әрине, біз осы мәселелерді қысқаша айтып отырмын. Рахмет сіздерге. Мен Робертаға сұрақ қойғым келіп отыр. Кім адамдарға хабардар ету туралы, кім оны хабарлау керек халыққа? Ол кімнің ролі? Үкіметтің бе, әлде қандай да бір денсаулық сақтау ұйымының бе? Бұл жерде әр қайсының мақсаты болу керек. Егер де қандай да зертхана, қандай да бір ауруды тапқан болса, зертхана денсаулық сақтау өзіне есеп береді, денсаулық сақтау департаменті ол хабарлайды, келесі үкіметке дейін және халыққа дейін жеткізу керек. Жерде денсаулық сақтау, дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымына дейін жеткізу керек. 20. Сондықтан да бүгінгі біздің мақсатымыз, эпидемиологтардың мақсаты осы қиындықты жеңу, ветеринарлардың жеңу. Ақпараттық технологиямен айналысатын адамдар әрине осының барлығы туралы жаңағы тізбекті құрып жеткізуге. Бұл жерде ойыншылар өте көп. Роберта, сізге де рахмет. Сұрақ қойыңыз келсе, жауап беріңіз. Бізге микрофон керек. Мен сіздерге сұрақ қойғым келіп отыр. Сайлаға сұрақ қойғым келіп отырмын ғой. Мен дәрігер лаборантпын. Бұл жерде бізде COVID-19-дан кейін біз көптеген қатты күрделі антибиотиктарды қолдандық. Сондықтан да менің сұрағым дәрігер зертханашы ретінде пневмония кезінде қолданатын антибиотиктердің біздің болашақ ұрпағымыздың көбі осы антибиотиктардан 2-3 жыл бұрын бізде деректер базасы құрылды. Оған біз барлық бактерияларды кірдік. Антибиотиктарға резистентті антибиотиктарға дәрілерді кіріздік. Ол жерде біз антибиотиктарды енгіздік. Біз қандай ұсынымдар бере аласыз осы сұрақты жолға қою үшін? Біздің елімізде бұл өте үлкен проблема. Біз антибиотиктарды пайдаланамыз. Біз суды тайлағанда, ішетін суды дайындаған кезде антибиотиктер қолданамыз. Әрине, сұрағыңызға өте көп. Микробқа қарсы резистентіңіз бар. Әрине, бұл денсаулық сақтау жүйесінде бұл Қазақстанда ғана емес, барлық әлем бойынша осындай қиындық бар. Сондықтан да дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы бірлесіп осы жұмыс деп келетір. Резистенттікпен жұмыс тек қана ветеринарияда да бар. Бұл жерде біз кәсіпкерлер үшін тренингтер өткіземіз әртүрлі медициналық мекемелерде. Өйткені біз бұл
әртүрлі резистенттік патогендер. Біз осы жүйеде, осы әрбір мекемеде, әрбір ауруханада әсіресе тиісті процедуралар жүргізілуі керек. Біз мониторинг жүргізіп отырамыз. Ұлттық елдік компания осындай халықаралық сарапшылардан сабақ алып отырып, осы жұмысты жүргізетін болады. Біз бірлесіп жұмыс істеуіміз керек. Тек қана бірлескен кезде осы жұмысты жолға қоюға болады. Антибиотиктер пайдаланылуы мүмкін, егер практиктер, дәрігерлер жасса ғана қолданылу керек. Дәрігерлер барып антибиотик сатып ала ма? Көптеген елдерде антибиотикті барып сатып алуға болмайды. Ол жерде қандай да бір өлшем шарттар болады, критерийлер, қандай антибиотик, қаншалықты ішуге болады. Сондықтан да біріккен дүниежүзілік денсаулық ұйымының өзінде бір ұсынымдары бар. Осы мәселемен шешу үшін біздің әртүрлі жауаптарымыз бар. Бұл жерде ғалым ол динамикалық процесс, бір жерде статика деген жоқ. Сондықтан да мен осы мәселе қатысты мен оң көзбен қараймын. Оң көз қараспен, егерде әр адам өзінің жеке дұрыс тұрғыдан ке қарайтын болса, денсаулық сақтау әрине үлкен ауқымды мәселе. Құрметті қатысушылар, сіздер өз сұрақтарыңызды дайындай беріңіздер. Құрметті сарапшылар, сіздер өздеріңіздің сұрақтарыңызды қоя беріңіздер. Мен тағы да бір мәселені осы ахуалға ахуалдан қандай сабақ алдыңыздар? Сіздер қаншалықты COVID уақытында біз үйден COVID уақытында шықпады, адамдар үйде жұмыс істеді, киім іштеме алған жоқ, шопинг деген болған жоқ, көптеген іс-шаралар өткізілмеді, мерекелер жүргізілмеді. Мен бірнеше спикерлер айтып өткендей, ең алдымен біз өзіміздің денсаулық жүйе сақтау жүйесіне көмектесуіміз керек. Егер біз сұрайтын болсақ, вакцинация мәселесі туралы, біз осының бәрі жақсы істелет деп сенуіміз керек. Егер де біз осы мәселеге дұрыс тұрғыдан жауап тауып қарайтын болсақ қана бір нәтижеге қол жеткіземіз. Осыған дейін сіздер айтып өтсіздер, сіз қандай да бір осы аннотацияларда бір оң шешімдер болу керек деп айтсыздар. 20-шы жылғы мамырда үш сөз болды: ғылым жеңеді деген. Біз антивирусқа қарсы дәрі тауып ойлап табамыз ба? Біз білген жоқпыз. Біз ғылым жеңеді деген девизбен жүрдік. Ол ғылым жеңеді. Ғылым әрине болашақта осы мәселенің барын болашақта шетеді. Доктор Алмас, сіз қандай сабақ алдыңыз? Сіз қандай шешім келдіңіз? COVID-19-ға қатысты сіз не айттыңыз? Корреспондент Сенім корреспондентімен жұмыс істедік. Осы ағымдағы мәселені туралы айтқан кезде біз көбінесе COVID-19 әртүрлі аурулары бар адамдармен, жасы көп адамдармен, жасы үлкен адамдарға көп әсер етті. Бұл әрине біздің, егер де ол балалардың ауруы болса, біз оларды қалай емдеуші едік? Біз қандай мәселе туралы тоқталып өтесіз? Осыған
Азия елдерінде мысалы. Сіздер Кореяда, немесе Сингапурда. Үлкен адамдарға қандай да бір үлкен сүйіспеншілікпен, үлкен құрметпен қарайды. Оларда өздерінде қандай да бір құрметпен қарайды. Олар қандай іс-қимыл жасады, қалай ден қойды. Осының бәрі маған қызықты болды. Ал Доктор Сила, сіз не айтасыз, біз қандай сабақ алдық? Біз біріншіден, ең бірінші сенім, қауымдастықта сенім болса, үкіметтің берген ақпаратына сенім болса, сонда нәтиже қол жеткіземіз, және коммуникация, егер айқын, нақты коммуникациялар болса, біз ғылыми сөздерді қарапайым сөздермен айта алмаймыз, біз оларға өте күрделі сөзбен айттық, сондықтан да біз үшіншісі өзара іс-қимыл. Егер де шешімді қабылдағаннан кейін оны бірге іске асыратын болсақ, әрине жағдай жақсы болушы еді. Егер де осының бәрі үйлестіріліп жасаса, барлық деңгейде дұрыс жүргізсе, жаһандық, елдік, өңірлік деп осының барлығы дұрыс нәтиже беруші еді. Әрине қандай да бір қорқыныш пайда болған кезде сенім болмай қалып жүрді. Сіздердің қандай басты, осы пандемиядан қандай басты сабақ алдыңыздар? Если не было бы вот этого вот эпидемии, конечно, мы бы взаимодействие не улучшили бы. Конечно, в этой сфере какой-то вывод сделали, что из-за результатов пандемии тут мы от начала до конца вот этот процесс мы совместно с правительством вместе работали с населением. Конечно, вот здесь у нас все было совместно, быстро, вместе, и взаимопомощь была. Әрине, бізге осындай болған нәрсе бізге жаһандық жұмыстарды жүргізді. Әрине, біз қандай вакцина шығарылды, жалпы қандай нәтижеге қол жеткіздік. Біз әрине осындай қиындықты бастан өткере отырып, біз адамдар қандай да бір қызметті бірге жүргізіп, бірге жақсы тұрғыдан жүргізе білдік. Бұл жерде осы жерде қол жетімділік әртүрлі мемлекет медициналық қызметке қол жетімділік дұрыс тұрғыдан жүргізілді деп алды. Біз қандай да бір стресске қарсы тұралдық, бір-бірімізді қолдай білдік. Сондықтан да қазір қалпына келтіру кезеңіндеміз. Осы үлкен күйзелістен кейін әрине біз осының кезінде арақашықтықтан істедік, жұмысты қалай арақашықтықтан істеуге болады, қалай біз осының бәрін біз қаншама бастан өткіздік, бірге дұрыс қиын сәттерді бәрін жеңе білдік. Әрине біз ауруды жеңдік, и біз осы келесі техникалық тұрғыдан дайын болмашықтады. Келесі мысалы қиындық сындарлар түскен кезде
онда біз дайым болар. Әрине, өте қызықты дискуссия, өте жақсы. Мен жануарлардың денсаулығы ұйымында жұмыс істеймін. Бүгін мен сіздерге сұрақ қойым көлді. Панеліне сессия қатысып отырғандарға сұрақ қойып көп отыр. Спикерлардың айтып өткенде жаһандық дайын ветеринария саласындағы дайындықсыз дайын болмайды деген сұрақ қой. Антибиотиктер мәселесі әртүрлі адамдар дайын антибиотиктерді пайдаланып, кейбір елдерде, әлемнің кейбір жерлерінде оның орнына әрбір фармацевт вакцинаны пайдаланбауы мүмкін, немесе вакцинаны пайдаланбауы мүмкін. Әртүрлі осы ғылыми деректерге сүйенетін болсақ, айтамыз, Pfizer өте маңызды деп ветеринарияға қатысты. Не айталасыздар? Мен сіз жануарларға қатысты вакцинаны айтып тұрсыз бар, ветеринарияға ақша бөлген кезде денсаулыққа негізгі мәселелер. Әрине, олар өзара байланысты. Менің сұрағымда бұл жерде мәдениет тек қана адамның денсаулығы туралы ғана ойлай алмайды. Бұл Pfizer емес, бұл Pfizer бар. Pfizer-да қадай компания Zoetis, ол жануарлардың денсаулығымен айналысты, вакциналар туралы айтуға болады. Бұл жерде Зайте Pfizer-дің әрине, бұл жерде біз бұл туралы көп ойлаймыз. Біз өсіп келе жатқан халықты, фермерлік өнімді барлығын бақылау арқылы жұмыс істейміз. Pfizer адамның денсаулығына қатысты жұмыс істейді. Келесі сұрақ. Қайырлы күн, мен есім Мариям, мен студентпін, мен спикерлерге сұрақ қойғым келіп отыр. Қандай сабақ аламыз осы COVID пике байтып, пандемияға қатысты Қытайдағы бұл сұрақты олар ең алдымен солар көтерген, енді қазір ұзақ мерзімді проблемаға айналып кетті. Бұл жерде аяқталып жатқан сияқты күрделі локдаундар жалғастырылатын болады ма? Осы сұраққа қалай жауап бересіз? Профессор, мен Қытай туралы айта алмаймын. Мен барлық осы эпидемиологиялық шаралар қолданылған кезде және олар алынып тастағаннан кейін ауруды миллиардтан асып кеткен кезде аурулардың саны әрине өз жерде бізде күрделі болды, күрделі бағаланды. Әрине Қытай үкіметі өздері Швеция туралы сұрадым. Швеция локдаун бойынша Швецияда күрделі болған жоқ бұл ахуал. Әрине көп сұрақтарды дұрыстап әртүрлі болды, әртүрлі тұрғыдан қарау керек. Әртүрлі
неғұрлым тиімді шаралар қандай болды? Әрине, маскалар керек па, әлде локдаундар керек, керек па, қайсы тиімді, қайсы пайдалы, қайсы пайдасыз. Осының бәрі ғалымдар осы, қауымдастығы осы мәселені көтеріп, осыған жауап табу керек. Сондықтан да эпидемияның жағдайын қалай жұмсартуға болады? Швецияға қатысты айтатын болсақ, ең алдымен бізде бізді үкімет тарапынан COVID-қа немқұрайды қарайтын жағдайлар болды, көп адамдар қайтыс болды. Біз ойландық, осы басқа елдер біздің осындай тәсілдерімізді сынақтан өткізіп, бізді сынады. Сол кезде одан кейін үлкен адамдардың ішінде қайтыс болған адамдардың көбі әртүрлі диабет, гипертензия және тағы да көп сондай аурулары болды. Ол дұрыс тәсіл болды ма, тәсіл болмады ма? Бұл ең кейін бәрі жақсы болып кетті. Қорытынды жасамастан бұрын біз мынандай сұрақ қойғымыз келіп отыр тағы да. Қайырлы күн, спикерлер, қатысушылар, медицина зерттелер кезінде алтын кезең туралы не айтасыздар? Осы алтын кезеңді өткізіп алғандар әртүрлі вирустар болды. Осының барлығы қайта-қайта қайталанып отырды. Осы алтын кезеңді қалай өткізіп атты? Алса қалай жұмыс істеуіміз? Біз жаһандық жылу туралы айтып отырмыз. Оның бәрі адамның денсаулығына әсер етіп отыр. Мигранттар туралы айтқан кезде жануарлардың мигранттау туралы да айтуымыз керек. Біз осы мәселеге қатысы оздық денсаулығымыз мигранттарға қатысты қалай жауап береміз? Біз уақытты азарту, айқындау уақытын азайту бойынша әрине бұл жерде қандай да бір олқылықтар болды. Бұл жерде денсаулық сақтау ұйымдары осындай анықтау жүйесінде қандай да бір аурулардың кодтары, ауруханалар қолданатын кодтар бойынша жұмыс істеді. Мысалы, нақты бір аурухананы алатын болсақ, дәрігерлер бірнеше осындай үрдістерді көріп, олардың әртүрлі ауданның, облыстың немесе басқа өңірдің аясында осында ауруларды зерделейді. Және келеш жолы олар онда ауруды жол бермейді. Біз бірнеше минут кеш бастадық, сондықтан да Шалқар Далбек денсаулық CDC бұл жерде бұл тек қана вирустық пандемия емес, бұл пандемия психологиялық пандемия деп айтуға болады. Бұл қорқыныш пандемиясы, адамдар не істерін білмеді, олар қалай күресуді білмеді. Сондықтан да әртүрлі базалық адамдардың, халықтың, саясаткерлердің барлығының арасында болды. Сондықтан да қазір біз осы мәселені жолға қоя білдік. Әрине, біз осы дайындықты біз үкіметтік емес ұйымдардың жұмыстарын жолға қоя отырып, біз осы халықтың қандай да бір дайындығын қалай қай тұрғыдан жүргізе аламыз және қаншалықты жүргіземіз, халық қаншалықты дайын
осы үкімет тарапынан араласу қалай жүргізіледі, осының барлығы жүргізілетін болады, жүргізілуге тиісті. Рахмет. Біздің дискуссиямыздың нәтижесінде бізде 30 секунд қалды. Қандай сенім бар, қандай ковидтан қаншалықты шығамыз? Келесі ковидқа дайынбыз ба? Ғылымға сеніңіздер, біз ғалымбыз. Сондықтан да эпидемияға дайын болуымыз керек. Мен әрине, мен мантрама қатысамын. Ешкімді қол жетімсіз, денсаулық сақтау жүйесіне қол жетімсіз қалып қалдыруға болмайды. Біздер өте үлкен ауқымды қорытындыларды алдық. Сол қорытындыларды толық сараптау керек. Қазірдің уақытта біздер айтып отырғанымыз ол бергі жақтағы анализдер, бергі жақтарды қорытындылар. Солар бәрін жинақтап, біздер үлкен биг дата жасап, соларды толық қорытынды болашақ пандемияға дайын болатындай, жаңа соларға жол бермейтіндей біздер үлкен тәсілдерге жасауымыз керекпіз. Рахмет. Thank you. Thank you. For me, it would be a collaborate on all levels. Конечно, мы должны делиться знаниями. Біз білімімізді бөлісуіміз керек. Әрине, біз бұл жұмысты біз жақсы тұрғыдан инфекциялық емес ауруларға қарсы күресті жүргізе отырып, барлық технологияларды қолданып, жаңа иммунитетті қолдап отыру керек. Сонда осы барлық тұрғыдан, денсаулыққа дұрыс тұрғыдан қарайтын болсақ, бізде денсаулыққа бір қандайда ландшафт дайын болады. Біз неғұрлым дайын болуымыз керек, адамдарды тыңдай білуіміз керек. Қарапайым адамдардың үнін ести білуіміз керек. Біз ақпаратты кейінге регионалды өңірлік комитет бойынша жұмыс істеуіміз керек. Осы диалогты өткізуге көп-көп рахмет, аудиторияға рахмет. Барлық осы кездесуге келгендеріңіз үшін ризашылығымды білдіремін. Рахмет. Астана экономикалық форумына осы шараны жүргізуге көмектескен үшін үлкен рахмет.